Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы кодексіз программалау ортасында контроллерлерді программалау операторлар. Жалпы өткендегі 11-ші дәрістің жалғасы болып табылады. Дәріс жоспарына тоқталатын болсақ, кодексіздегі операторлар POW түрлері, мәліметтердің күрделі типтері және стандартты кітапханаларды қарастыратын боламыз. Кодексизде қандай операторлар қолданылады деген сұраққа жауап беретін болса, жалпы кодексиз халықаралық электротехникалық компанияның барлық операторларын қолдайды. Ол операторларға меншіктеу операторы, биттік операторлар, жылжыту операторлары, салыстыру операторлары, сандық операторлар, нақты сандармен жұмыс жасайтын операторлар, логарифмдік операторлар, тригонометриялық операторлар, сонымен қатар таңдау операторы жатады. Енді осы операторларға қысқаша тоқтала кетейік. Меншіктеу операторы. Бұл барлық типті мәліметтермен жұмыс жасау үшін қолданылады. Алдарыңыздағы кестеде осы меншіктеу операторының сіздер білетін IL тілінде, FBD тілінде, LD тілінде және ST тілінде қалай қолданылатындығы мына алдарыңыздағы кестеде көрсетілген. Яғни меншіктеу айнымалының мәнін екінші айнымалға меншіктеуді білдіреді. Жалпы кодексизде меншіктеу таңбасы ретінде қос нүкте тең болады белгісі қолданылады. Ал мынау схемалық тілдегі меншіктеу операторларының түрлерін көріп отырсыздар. Биттік операторлар. Биттік операторлар жалпы екілік типті мәліметтермен жұмыс жасау үшін қолданылады. Яғни бул типті, байт, word және dword типті айнымалылармен жұмыс жасау үшін қолданылады. Оған жататын операторларымыз mod, and, or және xor. Сол сияқты жаңа алдыңғы мысалда айтып кеткендей, төрт программалау түрінде осы операторлардың қолданылу түрі алдарыңыздағы кестеде көрсетіліп тұр. Келесі жылжыту операторлары. Жылжыту операторлары екі түрге бөлінеді. Бірінші түрі SHL, SHR, ROL және ROR операторлары. Жылжыту операторларының түрі. SHL A-дан бір позиция солға жылжу, бір позиция, төрт позиция оңға жылжу, оңнан солға жылжу, оңнан оңға жылжу деген түрлерін көрсетеді. Әр түрде жазылуы. Екінші жылжыту операторлары SHL солға жылжу. Алдарымыздағы мысалдан көруге болады. Немесе оңға жылжу. Цикл арқылы, яғни солға жылжу циклдың ішінде және циклдың ішінде оңға жылжуды білдіреді екен. Салыстыру операторлары. Бұл салыстыру операторлары барлық типті мәліметтермен жұмыс істейтін қолданылады. Бұнда да қолданылатын операторлар EQ, NE, GE, GT, LE және LT операторлары. Яғни сіздерге математикадан таныс, тең емес, үлкен немесе тең, үлкен, кіші немесе тең, немесе кіші операторлары. Ал кодексизде ол операторлар мынадай оператордың аттарымен өрнектеледі екен. Соған сәйкес IL, FBD, LD тілдеріндегі осы операторлардың схемасы қолдарымызда көрсетіліп тұр. Келесі арифметикалық операторлар. Арифметикалық операторлар бүтін типті және жылжымалы типті сандармен алгебралық амалдарды орындайды. Ол операторларымыз ADD операторы, яғни қосу, SUB операторы, азайту, MUL операторы, көбейту, DIF операторы, санды бөлу және MOD операторы, яғни қалдықты білдіреді. Мысалы,
x меншік дейді 12 мод 8 болатын болса, 12-ні 8-ге бөлгенде қалдық 4 екенін көрсетеді. Және де бұл оператор реал типті үшін қолданылмайды, тек қана int типті үшін қолданылады. Соны ескеруіміз қажет. POW түрлері. Жалпы POW-ды өткен сабақта да айтқан болатынбыз. Кез келген программа кода системі 3 бөліктен тұрады дедік. Функциядан, функционалды блок және программадан. Функция деп отырғанымыз бір немесе одан да көп кірісі бар, бір шығысы бар, рекурсияға жол берілмейтін жазба. Функционалды блок, function блок. Онда кірістер мен шығыстардың саны көп болады, ішкі жадысы бар. Әр функционалды блок үшін бірнеше экземплярды жариялауға болады. Енді program блогы, яғни функционалды блокқа ұқсас, бірақ бір ауқымды экземплярдан тұрады екен. Функция. Сипаттамасын беретін болсақ, оның ішкі жадысы жоқ. Әр шақыру кезінде жергілікті айнымалылар іске қосылады. Өзінің идентификаторлары арқылы функция мән қайтарады. Функцияның типі бар. Кешенді есептеулерді жүзеге асыру үшін қолайлы. Функцияда ауқымды айнымалыларды қолдану ұсынылмайды. Функционалды блок. Функционалды блоктың барлық айнымалылары мәндерін сақтайды. Функционалды блок данасын құру кезінде функционалды блок айнымалыларының жаңа көшірмесі жасалады. Функционалды блок кодының көшірмесі жасалмайды. Қайта пайдаланылатын кодты программалау үшін ұсынылады. Мысалы, есептегіштер, таймерлер, триггерлер және тағы басқалар. Программа. Барлық айнымалылар өздерінің мәнін сақтайды. Қосымшаны құрылымдау үшін қолданылады. Жалпы, осы POW-ды шақыру үшін функцияны, функционалды блок және программаны. Алдарыңыздағы мысалда IL тілінде қалай шақырылатындығы көрсетілген, ESTA тілінде қалай шақырылатындығы көрсетілген және LD, FPD, CFC тілдерінде функционалды блокты, функцияны қалай шақыру керектігі көрсетілген. Енді бұл мысалдар сіздерде алдыңғы лабораторияда, практикада қолданғандарыңызды естеріңізге түсіруге болады. Ғимараттың орт дабыл жүйесін іске қосу үшін логикалық контроллерді программалаудың мысалы алдарыңызда суретте көрсетілген. Бұл мысалға ертең практикада тағы да тоқталатын боламыз. Мәліметтердің күрделі типтері. Жалпы типтердің жай және күрделі типке бөлінетіндігін сіз бұрынғы де программалау тілдерінен танысыздар. Жай типтер туралы жа алдыңғы мысалдарда келтіріп кеттік. Енді күрделі типтер. Күрделі типтер оған массив, структура, аудару және псевдоним жатады. Соған сәйкес олардың мысалдарда келтірілген. Мысалға ABList деген массив болатын болса, Array қызметші сөзі қолданылады, 0-ден 31-ге дейін of bool, яғни екілік типті, bool типті элементтерден тұратын массив. Структура, яғни struct, and struct қызметші сөзі арқылы структураның өрістері жазылады. Type, and type арқылы сол структураның типі көрсетіледі. Аудару, type, and type арқылы, яғни color type деген типті алатын болса, оның түрлері. Псевдоним. Псевдонимді қондыру үшін message типіне string 40 end type, яғни бір хабарламаны псевдоним ретінде қолдануға болады екен. Алдын ала анықталған блоктар немесе кітапханалар. Кітапхана әртүрлі жобаларды қолдануға болатын объектілерден тұрады. Пайдаланушы өз кітапханаларын құра және қолдана алады. Қорғалған кітапхана құруға болады. Кітапханалар тек Mac-те ғана емес, сонымен қатар басқа программалау түрлерінде де жазылуы мүмкін. Стандарт lib кітапханасы Mac стандартында сипатталған POW-дан тұрады.
стандартты кітапханаларға жолдармен жұмыс жасайтын функциялар, детекторлар, санауыштар және таймерлер жатады. Жолдармен жұмыс жасайтын функциялар, яғни өздеріңіз бұрыннан да білетін басқа программалау тілдеріндегі функцияға ұқсас: len, left, right, meet, concat, insert, delete, replace және find. Яғни әр функцияның өзінің атқаратын қызметінің бар екенін білесіздер және де аттарына қарай ол сол функциялардың қандай қызмет атқаратынын бірден көруге болады. Мысалы, concat екі жолды біріктіру, insert қою, delete жою, replace ауыстыру, find іздеу деген сияқты атына сәйкес функцияларды қолдануға болады. Детекторлар. Детекторлар, яғни R-trig, F-trig детекторлар қолданылады. R-trig деп отырамыз, алдыңғы фронттан дейді. Ал F-trig детекторы артқы фронттан дейді. Енді кіріс символ алдыңғы фронттан таған кезде шығыс алдымен, мына суреттен көрулеріңізге болады. Дәл сол сияқты F-trig, яғни артқы фронттан дейтін детекторлар. Санауыштар, яғни алдыңғы фронт бойынша көбейтілет STU санаушы, STD артқы фронт бойынша және STDUT әртүрлі кірістер бойынша көбейтілет немесе азайтылат деп қарастыруға болады. Сонымен қатар коды систем мәліметтердің дата, уақыт типтерде қолданылады. Оған time, date, time of day, date and time типтері жатады. Time деп отырғанымыз уақыт интервалын өрнектеу үшін қолданылады. Date датаны өрнектеу үшін қолданылады. Time of day күннің уақытын өрнектеу үшін қолданылады. Date and the time күннің датасын және уақытын өрнектеу үшін қолданылады. Соған сәйкес мына жерде мысалдарда көрсетілген. Таймерлер. Таймер типі, яғни берілген ұзақтағы импульсті тудырады. Екінші, таймер тон алдыңғы фронт бойынша кідіріспен шығуды қамтиды. Үшінші, таймер топ артқы фронт бойынша кідіріспен шығуды өшіреді. Осындай үш таймер қолданылады. Жылжымалы нүктелі сандармен жұмыс істеуге арналған операторлар. Жылжымалы нүктелі сандар, яғни бізде нақты сандар. Нақты сандармен жұмыс жасайтын операторлар ABC, яғни абсолюттік шама, транс, бүтін бөлігін алу, экспонентін есептеу және S-кверті. S-кверті деп отырамыз, квадрат түбір табу. Және мысалдары алдарыңызда келтірілген. Логарифмдік операторлар. Логарифмдік операторларға expo, ln, лог операторлар жатады. Экспо деп отырғанымыз экспонент а функциясын меншіктеу, ln натурал логарифм, x лог ондық логарифм үшін қолданылады. Сол сияқты тригонометриялық операторлар да бар. Тригонометриялық операторларға син, асин, кос, акос, тан, атан, яғни синус, арксинус, косинус, арксикосинус, тангенс және арктангенс функцияларын қолдануға болады. Таңдау операторы. Бұл таңдау операторы операндыларды шектеуге және таңдауға арналған мәліметтердің кез келген түрімен қолданылады. Мин операторы. Яғни екі санның минималды элементін табу. Немесе макс, максималды элементін табу. Лимит. Яғни шегін анықтау. Cell, сонымен mux функциялары бар екен. Мәліметтердің түрлерін түрлендіру операторлары. Мәліметтер түрлерінің әрбір жұбышын бөлек функция қолданады. Яғни мына жерден конвертация, conversion операторсы таңдағаннан кейін bool to byte, яғни булдық элементті байтқа айналдыру. Немесе бул to int, яғни екілік типті булдық элементті int-ке аудару тағы сол сияқты. Осындай конвертацияларды дайын көруге болады. Бекіту сұрақтары. Бірінші,
коды системеге операторларды атаңыз. Яғни, қандай операторлар бар, солардың бәрін атап шығуларыңыз қажет. Екінші, функция, функционалды блок, программа дегеніміз не? Ол не үшін қолданылады? Үшінші, стандартты кітапханаға нелер жатады? Осы сұрақтарға жауап берулеріңіз қажет. Назарларыңызға рахмет.